Кеш жарық, қадырлы көрермен, Жетісу телеарнасының тікелей эфирінде әдеттегідей дүйсенбі сайын өздеріңізбен жүздесетін ел қамы хабары. Бүгінгі хабарымыздың, бүгінгі студиямыздың қонағымен таныс болыңыздар. Текелі қаласының әкімі Өнербаев Бақтияр Әлтайұлы. Аға, қош келдіңіз. Бүгін өзіңізді шақырып отырмыз. Аз кем уақытыңызды бөліп, халықтың алдында тікелей эфирде сұхбат берейін. Және осы Текелі қаласының бүгінгі хал ахуалымен таныстыра кетейін деп келдіңіз. Енді жақсы жаңалықпен бастайық. Иә, мынау жақында 40 отбасына үй бердіңіздер. Құтты болсын айтайық. Сіздің қаланың тұрғындары үшін өзіңізге де бұл баспанамен кімдер қамтамасыз етілді? Алдағы уақытта бұл үрдіс өзінің жалғасын таба ма? Әрине. Өте жақсы. Шында да осы өткен жетіде жұма күні 14-ші ақпан күні біз 40 пәтерлі үйдің 40 пәтерінің кілтін Текелі тұрғындарына таратып бердік. Бұл үй Нұрлы жер бағдарламасы аясында салынған, қаражат республикалық бюджеттен, облыстық бюджеттен бөлініп, сол қаражатпен біз жарты жылдың ішінде 40 пәтерлі үйді салып, сапалы, уақытылы салып, осы ақпанның 14-ті күні, өткен жұмада, жұма күні біз таратып бердік. Халықтың көңіл күйі жақсы, өте ырза болып жатыр. Өздерінің ризашылығын білдіріп, рахметтерін айтып жатыр. Оның ішінде пәтер алғандар жетім балдар, мынау әлеуметтік жағынан осал топтар бізде кезекте тұрған осал топтардың кезекте тұрған адамдар өзінің пәтерлерін кілтін алды. Соның ішінде жетім балдар, аз қамтылған отбасы, көп балалар отбасы және үйлерінде мүгедек адамдарды тәрбиелеп отқан отбасылар, сосын жалғыз басты аналар. Осындай осал топтағы адамдарға біз кілттерін таратып бердік 40 пәтер. Құтты болсын. Енді аға, бастысы бізде беті жылтыраған емес, ең бастысы халықтың қауіпсіздігі, ол сапа мәселесінде. Үйдің сапасымен тікелей өзіңіз танысып, мен күнделікті қадағалап отырмын. Енді өтірік айтпай қояйын, аптасына бір рет, кей кезде екі аптада бір рет барып, оның сапасын қадағалап отырмын. Себебі былтыр 2019 жылы пока тендерді өткізіп, мердігер компанияны өз белгілегенге біраз уақыт өтіп кетті. Бұл үйдің құрылысы өткен жылдың шілдесінде басталды. Шілдесінде құрылысы отырды, шартқа отырды да, тамыз айынан бастады, жылдың соңында бітірдік. Сосын 2020 жылдың қаңтар айында құжаттарын рәсімдеп бәрін дайындаған екен, осы ақпанда кілтін таратып берді. Алдағы уақытта тағы да баспана әрине, бұл бағытта жұмыс әрі қарай жалғасады. Нұрлы жер бағдарламасымен бөлінген қаражатқа тағы да біз тапсырыс беріп отырмыз. Біздің қолымызда 40 пәтерлі үйдің құжаттары бар, барлық құжаттары рәсімдегенбіз, сараптамадан өткен, жерін барлығы дайын. Егер жақын арада тағы да қаражат бөлім жататын болса, осы бюджет қайта қарастырған кезде бөлінетін болса, біз тағы да 40 пәтерлі үйді салуға дайын отырмыз. Бұл да сол әлеуметтік жағынан осал топтарына таратып береді. Бұдан басқа тағы біз облыстық бюджеттен тағы да үйге үй салуға қаражат сұрайын деп отырмыз. Себебі бізде коммуналдық жүйе жоқ. Коммуналдық жүйе салынбаған. Соңғы 5 жылдың ішінде, оның ішінде мемлекет қызметкерлер бар, мұғалімдер бар, дәрігерлер бар, соларға береміз. Ал Нұрлы жер бағдарламасын ол арнайы бағдарлама болғаннан кейін нағыз осал топтарға, соның ішінде көп балалы аналарға беріледі. Одан бұл бағытта жұмыстарға жалғастырамыз. Жақсы, қадірлі көрермен, біз тікелей эфирде қызмет етіп жатқандықтан бізге міндетті түрде хабарласыңыздар. Көкейлеріңізде жүрген қандай да бір сауал, түйткілді мәселелер болса, экранның төменгі жағында байланыс нөміріміз көрсетілген. Шаһар коды 87282 екен, естеріңізге сала кетейін. Осы орайда бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайын. Кеш жарық, көрермен. Ассалаумалейкум. Кеш жарық, мен ана тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Неден Бақтияр Әлтайұлыға ешқандай сұрағым жоқ, просто алғыс айтайын деп тұрмын. Нағыз осы әкім болсаң әділ бол деген тура осы кісіге тура сай келіп тұр. Мен өзім ардагер спортшымын. Бақтияр Әлтайұлы осы маған бірнеше рет қол ұшын берген осы жарыстарға шыққанда. Содан кейін мына Текелі қаласына жастарды ұйымдастырып осыдан 2 жыл қатарынан жаңа жастарды салауатты өмір салтын ұстанып, жаңа жастарды дұрыс жолмен жүру үшін сол жастардың алдында жаңа қол күрестің 2 столын алып берді. Жастарға кездесу өткізіп, сонда жаңағы тактикасын, техникасын көрсетіп, сол жерден жаңағы қол күрес секциясын ашуға ықпал еткен Бақтияр Әлтайұлы.
сомен енді істеген ісі алға баса берсін, денсаулығы мықты болсын әрқашанда. Сол жастарды жаңағыдай үнемі жаңағы көріп білеміз ғой қандай жұмыс істеп жатқанын. Рахмет көрермен. Рахмет, енді халықтың әл-ауқатымен қатар оның салауатты өмірін көтеруді әрқайсымыздың азаматтық парызымыз ғой. Көрерменіміздің алғысын айтып жатыр. Аға, жаңағы тұрғын үйге қатысты мына өзіңіздің жаңағы сайтыңызға жолданған сұрақтардың бәрін қарау барысында көбінесе осы мынау жаңағы Текел қаласындағы ескі апаттық жағдайларды үйлерді сүру жұмыстары жүріп жатыр ғой өздеріңізде біраз жылдан бері. Горняцкий деп аталатын шағын аудандағы үйлерді құлатпауды сұрап жатыр екен. Не себеп? Бұл қаланың тарихи бір келбетін сақтап қаламыз деген... Маған әлеуметтік желіге біраз ұсыныстар түсті, сұрақтар түсіп жатыр. Мүмкіншілік болса, сол ескі бұрынғы тарихи орны Текел қаласының басталған бірінші, екінші кордондағы үйлерді сақтап қаламыз деген ұсыныстар түсіп жатыр. Бүгінде ол жердегі үйлердің бәрі апаттық жағдайда тұр. Ол жерде бірнеше үйлер, соның ішінде 12 үйдің құжаттары бойынша сараптамадан өткен, ол өте апаттық деп танылған. Оны қайтадан қалпына келтіруге мүмкіншілік жоқ. Себебі бұрынғы олардың фундаменттері бәрі азып тозған, біткен. Сондықтан ертең кім біледі оны? Қазір тұрғындар тұрмайды ол жерде, яғни? Тұрғындар тұрмайды. Кейбірлерінде ғана тұрады, барлығында тұрмайды. Олардың бәрі қазір өзінің кезеңін күтіп отыр, сұрып тастауға. Біз облыстық бюджеттен қаражат сұрап отырмыз жыл сайын. Жыл сайын бізге әйтеуір қаражат бөлінеді. Соған байланысты бір-екі үйден сұрып тастап отырмыз. Бірақ олардың бәрі қазір апаттық деп танылған, құжаттары бар. Сондықтан құжаттар үй дайын болғаннан кейін біз облыстық бюджеттен қаражат сұрап олардың бәрін сұрып тастаймыз. Егер инвесторлар тауылып, жеке кәсіпкерлер өзінің қаражатына оны қайтадан сейсмоусиление жасап, сейсмикалық жағынан ол қуаттандырып қайта қалпына келтіреміз десе, онда ол басқа әңгіме. Әрине, бұндай бағытта мен оларға да жауап берген. Егер частный инвесторлар жекеменшік өзі қаражатына келіп, оны сақтап қалу үшін, тарихи нысана ретінде сақтап қалу үшін, бір жағынан, екінші жағынан қайттан өзіне қалпына келтіру үшін қаражат болатын болса, мүмкіндік болады. А егер оны бюджеттен оны қайтадан қалпына келтіруге, ол тиімді емес деп есептеймін. Текел қаласы енді қала тұрғындарынан бөлек жан жақтан қонақтар, әсіресе туристер жаңағы өздеріңіз жаққа көп барады. Таулы аймақ, табиғаты, тұмса табиғаты керемет, алманың отаны, жеміс жидектің отаны дейміз. Бірақ осы қалада ауыз су мәселесінің әлі де шешілмей тұрғанын, я болмаса күрделеніп тұрғанының себебі неде, аға? Ол сол су мәселесі, ол бір жылдың мәселесі емес. Соңғы 30 жылда көтеріліп жүрген мәселелердің бірі. Осы соңғы 3 жылда бұл мәселені біз облыстық әкімнің деңгейіне дейін көтеріп, мәселені шешіп, қалалық қоғамдық кеңестің адамдары да шығып, бұл мәселені депутаттары да шығып көтеріп жүріп, бұл мәселені шешім тапты бүгінгі таңда. Текелдегі ең үлкен бір негізгі проблемалардың бірі ол осы су мәселесі, ауыз су мәселесі. Жаз айында Текелі суға тапшы болады. Себебі біз Текелдегі ауыз суды біз өзеннен алып отырмыз. Қора өзені мен Шажа өзенінен. Жаз айында қатты күн суыған кезде таудағы үлкен мұздақтардың бәрі ериді. Сол еріген кезде мынау өзен өз арнасы сыймай қатты ағады. Аққан кезде жол жөнекей барлық мрамор бар, әк бар, тас бар, құм бар, соның бәрін араластырып келеді де, ол біздің халыққа тұтынатын су құбырларына түседі. Көп деген наразылықтар түседі, сұрақтар түседі, звондап атады. Сондықтан мына былтыр 18 жыл біз 4 ұңғыма қазып қойдық. Ұңғыма қазып 19 жылы бүкіл құжаттармен айналыстық, сараптамадан өткіздік. Сол ұңғымалардағы судың мөлшері жеткілікті деп сараптама берді. Сондықтан содан кейін мынау судың сапасы ішуге, ауыз суға жарайды деген сараптаманы алдық. Енді биыл 20-шы жылда бізге қаражат бөлініп отыр. Біз сол 4 ұңғымадан қалалық су желісіне қарай тұрғыларды тартып, насосный станцияларын салып беруге қазір құжаттарын дайындап жатырмыз. Құжаттар дайын болғаннан кейін сараптама, мемлекеттік сараптамадан өткеннен кейін, егер жарты жылда бітетін болса, біз екінші жарты жылдықта сол суды тартып беруге, сол скважинада суды тартып беруге жұмыс атқарамыз. Мен ойлаймын, 21-ші жылы Текелі жұртшылығы таза суға қол жетеді деп ойлаймын. 100%. 100%. Лайым солай ақ болсын, аға. Енді мынау жылу жүйелері, кәріз жүйелерінің жаңартылып жатқанын білеміз. Жұмыстар қалай атқарылды?
өте жақсы қарқынды жүріп жатыр. Соңғы 5 жылда жылу жүйесінің біраз жөнделді. Микрорайон Достық ықшам ауданында, Алатау ықшам ауданында барлық жылу жүйелерін қайта жаңғыртып жөндеттік. 19-шы жылы біз 5 километр жылу жүйесін Металлург ықшам ауданына қарай жылу жүйесін ауыстырдық. Ол жерде біріншіден ол жердегі жылу жүйесінің құбыры диаметрі өте үлкен болатын. Сол жерде орысша айтқанда потери дейді ғой. Көптеген жылудың сыртты жылтып, біраз жылудың қайда кеткенін білмей жатқан болған кез, сол ең жерде 5 километр біз жылу жүйесін 3300-дікке ауыстырдық та қайтадан жаңғыртып шығарып бердік. Биыл 19 жыл сол жұмыс бітті. Енді біздің ары қарай жатқаратын жұмысымыз мынау аула аралық жылу жүйесі. Внутриквартальный сеттер дейді ғой. Соларды қазір жөндеу керек. Себебі олардың бәрі азып тозған, 60-70 жыл болған. Соларды жаңғыртып қайта жөндеуге кірісеміз. Қазір біз оның құжаттарын дайындап жатырмыз. Қазір қыз ішінде қазіргі жылу қалай? Қазір жылу өте жақсы. Қазір Текелінің кез келген пәтеріне барып қайсаңыз, қазір олар ана форточкасын асып қойып, ашып қойып, себебі өте қатты ыстық, жылудан ешқандай жоқ. Бірақ үй бар, Аль-Фараби 32-де 23 деген үйде жылу жүйесінде, олардың өзінің ішіндегі системада жүйесінде бір ахуалдар бар, ол ахуалды жазда жөндейміз. Өзіңіз жаңағы тұрғындармен кездесуде, жаңағы облыс әкімі бар, барлығыңыз бірге осы тұрғындармен кездесуде, мынау балалардың ойын алаңдарының жоқтығы қазіргі заман талаптарына сай көтерілген еді. Бұл мәселе қалай шешімін табады? Ой, өте өзекті мәселе. Бұл мәселе қотыр деп айтады, әбден қотыр шыққан, қанша мерет айтылып жүрген. Тек елде қазір баратын болсаңыз, кез келген аула кірсеңіз, балдардың ойнайтын ауласы жоқ. Олардың ауласында тұрған әткеншектері, балдардың ойнайтын бәрі аттракциондар бәрі әбден тозып, қаңырап, бәрі сынып тұрған дүние. Сондықтан біз былтыр соның құжаттарын дайындадық. 22 алаңға, 22 алаң. Үйлердің арасындағы алаңға, 22 алаңға балалардың сондай ойнайтын алаңдарын жасап береміз. Бақтияр мырза, осы жерде сөзіңізді бөле тұрайын. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Содан кейін жалғастырамыз. Жақсы. Кеш жарық көрермен, сіз байланыстасыз. Мен Бақтияр Альтайдың ұлына сұрағым бар еді. 2026 жылы көпбалалы аналарды қолдау мақсатында тағы үйлер салынған екен Питер қаласында деп. Жақсы, рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Өте жақсы сұрақ. Мен жаңа осы брифингтің басында айтқан болатын, біздің қолымызда қазір 2-40 пәтерлі үйдің құжаттары дайын, сараптамадан өткен. Жақында бюджетті қайта рәсімдеу, қайта қараған кезде біз облыстық бюджеттен, республикалық бюджеттен қаражат сұраймыз. Нұрлы жер бағдарламасы өздеріңіз білесіздер. Осы бірнеше жылдан бері іске асырылып жатыр. Сол бағдарлама бойынша республикалық трансферттен қаражат келеді. Біз үйді салып, арғай жалғастырамыз. Көпбалы аналарға міндетті түрде үйлерді алып береміз. Былтыр өздеріңіз білесіздер, бақытты отбасы деген бағдарлама қабылданды. Сонымен қатар республикалық бюджеттен арнайы трансферттерге қаражат бөлініп, біз былтыр 25 үйді екінші деңгейдегі үйлердің 25 үйін сатып алып бердік. Сол бағытта тағы да жұмыстар атқарылатын шығар деп ойлаймын. Биыл да енді осы республикалық бюджеттен қаражат беріліп, келіп трансферт арқылы бізге бөлінетін болса, біз алып береміз. Егер ол болмаса, жаңа 2-40 пәтерлі үйді саламыз дедік, соны салған кезде ол жерде міндетті түрде біз осы көпбалы аналарға таратып береміз. Себебі біздің Текеліде 415 көпбалалы отбасы бар, оның бүгінгі таңда 109-ы кезекте тұр. Одан басқа кезекке де тұра береді, арғай жалғастыра береді, құжаттары рәсімдеп кезекке тұрыңыздар. Себебі мемлекеттен қаражат бөлініп жатыр, сондықтан ертең одан қалып қолмас үшін уақытылы дер кезінде құжаттарыңызды рәсімдеп дайындап отырыңыздар. Мемлекет тарапынан барлық жағдай жасалып жатыр. Соның ішіндегі әлеуметтік жағынан осал топтар көп балалы отбасыларға міндетті түрде пәтердің мәселесі шешіледі. Сонда құжаттарыңызды ұстаңыздар. Көрерменіміз толыққанды жауап алды деп есептейміз, аға. Бұдан бөлек аз қамтылған отбасы мен көп балалы аналарға әкімдік тарапынан қандай көмектер көрсетіледі? Әкімдік тарапынан біз әртүрлі акциялар өткіземіз. Мейірімділік,
қамқорлық деген сияқты, солар әр түрлі көп деген шаралар ұйымдастырылады. Біз меценаттарды тартамыз, жаңағы жомарт азаматтарды, қалталы азаматтарды шақырып, сол әлеуметтік осал топтағы азаматтарға қайырымдылық шараларын ұйымдастырып, азық түлігін апарып береміз, керек жарақтарын жеткізіп береміз, отынын жеткізіп береміз, көмірін жеткізіп береміз деген сияқты. Бұл жұмыстар биыл да арай жалғасын табады. Мен жаңа айтып кеттім, 25 пәтерді республикалық бюджеттен бөлінген қаражатпен сатып алып бердік қой. Сонымен қатар былтыр меценаттардың қаражатына біз 14 миллионға 5 үй сатып алып бердік. 5 үй сол жердегі көп балалы аналарға. Бұл бағытта да жұмыстарға жалғастырамыз. Себебі биыл да көп үлкен компаниялар келеді, өздерін жұмысын жасайды. Сол кезде олармен сөйлесеміз. Осы текелде жұмыс жасап жатсыздар ма? Мынау әлеуметтік осал топтарға жасауымыз керек. Анау әлеуметтік социальный ответственность бизнес дейді ғой, жауапкершілігі. Жекеменшіктік әлеуметтік жауапкершілігі арқылы бұл жұмыстарға жалғастырамыз. Жаңағы бірді айтып бірге кетіп қалғандай болмайық. Жаңағы спорт алаңдары жөнінде аға түйіндеп айтып жіберсеңіз. Спорт алаңдары жөнінде әрине біздегі спорт алаңдары түйіндер ешқандай сынға жатпайды. Әсіресе орталық стадион. Орталық стадион былай өткенде, былай өткенде мен жүрегім қатты ауырады. Бір қатты бір қан құйылғандай болады. Себебі ананың түріне қарасаң, әбден азып тозған, ішіндегілерін бәрін, отырған орындықтарын бәрін сындырып тастаған. Біз спортпен айналсындар, салауатты өмір салтын насихаттаймыз дейді. Ол біз жастарды спортпен айналысын, біз оларға жағдай жасауымыз керек. Әрине. Сондықтан бүгінгі таңда мынау бізде 8 мектеп бар. 8 мектептің алаңдары, спорттық алаңдары да жөндеу керек. Қанша жылдан бері жөнделмеген? Биыл біз соған қаражаттың пайыздасын жасауға, құжаттарын жасауға биыл 20-шы жылы қаражат бөлінді. За делом 10 миллион. Біз қазір пайыздасын жасаймыз. Жарты жылдан бастап соған жөндеуге мынау қазіргі заманға тай заманға сай мынау нелер футбольный полилар покрытиесімен сондай көгілдір көкпа жасыл па несімен алаңдарымен жасауға тырысамыз. Сонымен қатар алаңдарда тұрған балдардың спорт алаңдары бар алтау. Оны да жөндеуге жұмыс жасап жатырмыз. Сонымен қатар жаңағы үлкен стадионды, орталық стадионды біз облыстық спорт басқармасына бердік. Олар қазір өздерінің құжаттарын дайындап жатыр. Мен ойлаймын, осы 20-21 жылы оны жасайды. Сонымен қатар біздің саябақта, Текелі саябағында биыл спорттық үлкен спорттық кешенін салайын деп қазір оның да құжаттарын дайындап жатырмыз. Ондан барлық мүмкіншілікті пайдаланып отырып, қазір енді бәрі бірден бола бермейді. Әрине құжаттың дайын болғанына байланысты біз қаражатты сұраймыз. Соман спортта айналса. Жалпы ол жаңа спорттық алаңдар деп сылтауға жасауға болмайды. Егер адам спортпен айналысын десе де, жай көшеде жүріп те, тротуарда жүріп те, өзен жағалап жүріп те, мынау Текелінің тамаша табиғаты, өздеріңіз жаңа айттыңыз ғой, тұмса табиғаты деген. Ол сондай тамаша, Алла Тағаланың беріп қойған тамаша жерінде тұрып, ол жерде диванда жатып, болмаса тезірек бағанандай современный заманға талай сай стадион салып бер, болмаса спорттық алаң жасап бер деген ол дұрыс емес. Сонда мен өзі осы жақында үндеу тастадым. 10 қадам деп, 10 міндет қаланың тұрғындарына да, қалада істеп жатқан мекемелерге де, мемлекет қызметшілерге де, соның ішінде бір міндеті Текеліні спорттық қала жасау. Кішкентай еңбектеген баладан қартайған еңкейген қарттарға дейін бәрін спортпен айналысса деген менің өзім мақсатым. Қазір Текеліде кешке жүрген кезде байқап қаласыз, үлкен кісілер анау скандинавтық жүріспен жүреді. Ол да спорт. Өз соңғы 10 міндетті айтып отырмын. Міндетті түрде біз қазір мына волонтерлар жылын пайдаланып, жастармен шығып, еріктілер жылынды пайдаланып алаңға шығайық. Таңертең 8-ден 10-15 минут шығып гимнастика жасап, спортпен айналыссақ, сонда халықты жаппай осыған тартсақ дұрыс болады деп ойлаймын. Себебі бұл жөнінде жақсы үрдістер бар. Біздің Текелі қалалық поликлиникадағы дәрігерлер былтыр жыл бойы бейсенбі күні таңертең сағат 8-ге дейін 7:30-да келіп олар спортпен айналысатын сондай дүние жасады. Ол үрдістерге жалғастыратын болсақ, ертең Текелі нағыз спортсмендердің спортпен айналысуына шұғылданатындардың қаласы жасауға болады. Себебі бізде анау олимпиадалық резервтік спорттық мектеп бар. Ол жерде қаншама олимпиадаға барып жүрген спортсмендер кезінде дайындалды, қазір де дайындалып жатыр. Сондықтан барлық мүмкіншілікті сол таза ауаны пайдаланып, таза суын пайдаланып сол жерде спортпен айналысып, адам өзінің денесін шынықтыру керек деп ойлаймын.
Рахмет аға, өте орынды, әрине, салауатты өмір салтын бәріміз қолдауымыз керек. Енді мынау жаңағы өзіңіз қалалық емхананы айтып қалдыңыз. Осы қаңтар айында, оның алдында да перзентханаға қатысты жаңағы ана мен баланың өліміне қатысты үлкен шу болған еді. Қазір, я, сіздерде осы кішкене ақсап тұрған жағы медицина саласы. Келісетін шығарсыз. Өкінішке орай, бізде медициналық кадрлар дефициті бар, жеткілік тапшылығы бар. Бізде 14 кадр жетіспейді. Оның бір жағын кесіп жетіспейтіні, мынау пәтер тұрғын үй мәселесі шешілмеген. Осы жақында былтыр жылдың 90 айының 10-ында облыстың әкімі келген, текел тұрғындары қабылдады. Сол жерде халықтың мынау әсіресе қоғамдық кеңес мүшелері кіріп мәселені көтерді. Соның ішінде тағы бір өзекті мәселе осы пәтер мәселесі. Сол кезде облыс әкімі тапсырма беріп, облыстық бюджеттен бізге қаражат бөлінді 32 миллион. Сол 32 миллионға 5-6 пәтер сатып алып берейін деп отырмыз. 5-6 пәтер сатып алғаннан кейін міндетті түрде біз дәрігерлер тартамыз. Соның ішінде осы бізде тапшы кадрлар осы бағытта шешеміз деп ойлаймын. Себебі мен жаңа айттым ғой, 5 жылдың соңғы 5 жылда бізде коммуналдық мынау пәтерлер салынбаған. Мынау арнайы бағдарлама беріп жатқан үйлердің бәрі осы өзінің алатын адамдары бар. Соның ішінде мемлекет қызметкерлер, дәрігерлер, мұғалімдер әлі күнге дейін пәтерге тапшылық болып отыр. Онда бұл бағытта жұмыс атқарылды. Әрине, ана өлімі бізде тіркелді, өкінішке орай. Қазір мынау республикалық штаб соңғы сараптамасын береді. Егер дәрігердің кінәсімен болатын болса, міндетті түрде ол дәрігер өзінің тиісті жазасын алады. Оны құзырлы органдар арғай айналысады. Біз облыстық деңгейде сараптама өткен, енді республикалық сараптаманы штабтың қорытындысын күтіп отырмыз. Қалалық емхана, аурухана заманауи жаңағы медициналық жабдықтармен жабдықталған ба негізі? Енді 100% жабдықталған деп айта алмаймын. Біз 18-ші жылы осы қаладағы 4 ғимаратын күрделі жөндеу өткіздік. Жылда материалдық техникалық жабдықтау жағынан мүмкіншілігі бойынша қаражат сұрап, сол берген қаражатқа біз мынау құрал жабдықтарын жаңартып отырамыз. Керекті құрал жабдықтар бар. Әрине, соңғы кезде ардагерлер келіп ұсыныс жазыдыр. Мынау компьютер томографты алып беріңдер деп. Енді компьютер томограф өте сәл қымбаттау, өте қымбаттау құрал жабдық. Оны алғаннан кейін оған мамандар да керек. Сондықтан бұл әлі таразыға салып сараптамап жасап керек па? Жерді алып алғаннан кейін оны қалай жаңағы қолданыста болады, ол қалай, одан қандай пайда болады деген сияқты, оның бәрін есептеуіміз керек. Сонда мынау енді текелі Талдықорған қаласынан алыса тұрған жоқ. Талдықорған қаласында облыс басшылығының көмегімен үлкен многопрофильдік көпсалалы үлкен аурухана бар. Ол жердегі құрал жабдықтардың бәрі мынау дүниежүзілік стандарттарға сай, өте заманауи техникалар бар. Сонда бұл жерге келіп те олар өздері сараптама өткізіп, тексеруіне болады. Әрине, көрпеңе қарап көсіл дейді ғой, егер қаражат бөлініп жататын болса, әрине, алуға біз тырысамыз, материалдық жабдықтарды жаңартуға жұмыс жасаймыз. Қадірлі көрермен, естеріңізге тағы да сала кетейін, біз тікелей эфирде қызмет етіп жатырмыз, сондықтан қандай да бір көкейіңізде жүрген сауал болса, міндетті түрде жолдаңыз, қоңырау шалыңыз. Бүгінгі студия қонағы Текелі қаласының әкімі Бақтияр Әлтайұлы. Аға, енді біз мынау Текелі қаласын жаңағы айтқандай таза қала дейміз. Содан кейін моно қала, кеншілер қаласы деп жатамыз. Осы кеншілердің бүгінгі ахуалы қандай, оларға қандай көңіл бөлініп жатыр? Жалпы сіздің қаладағы жұмыс істеп тұрған барлық кәсіпорындардың бүгінгі жағдайы қалай, зауыттар қандай деңгейде қызмет етіп жатыр? Сол жөнінде айта кетсеңіз. Әсіресе осы кеншілердің жағдайы бүгінгі. Кеншілер деп, әрине ол енді Кеншілер қаласы деген тарихи кетті ғой. Иә. Бұрынғы Қорғасын мырыш комбинаты үлкен дүркіреп тұрған кеңестер кезінде, соны оның орнына 2018 жылы 12 миллиард инвестиция тартып, екі мынау шойын шығаратын домені пешін салды. Сол екінші жыл жұмыс жасап жатыр. Былтыр 9000 тонна шойын өндірді. Бұл жерде бүгінгі таңда 1150 адам жұмыс атқарып отыр. Екінші мына домені пешті қосқан кезде 1,5 адам жұмыс атқарады. Олар қазір шойынды өндіріп жатыр. Бұл жұмыс арғай жалғасады.
әрине қазір соң кезде көп мына экология деп, болмаса мына комбинаттың істеп атқан таулы шуы біраз халық жағына наразылық туып жатыр. Мына комбинат басшылары қолдарында өкілетті органдардың берген қағаздары бар. Ол жердегі шу мынау жіберілетін рұқсат етілетін деңгейден артық емес деген қорқу жатта бар. Оған қарамастан біз жақында ғана мынау қоғамдық кеңеспен үлкен бір комиссия құрып, сол комиссия арқылы жұмыс жасап жатырмыз. Олар басқа жақтан сараптама жасайтын мамандарды шақырып тексереміз. Әр түрлі үйге алыста тұрған, жақында тұрған, сол комбинаттың жанында тұрған үйлердің үйдің ішінде, сыртында барлық ана шудың деңгейін есептейміз. Сол кезде соңғы ақырғы бір сараптаманы алғаннан кейін бұл мәселе көтеріледі. Жалпы мекемелер тұрақты режимде жұмыс жасап жатыр. Былтырғы 2019 жылдық әлеуметтік экономикалық саладағы барлық мына оң динамикалық өсім бар. Біз алда көрген индикаторлардың бәрін орындадық. Жұмыс бір қалыпты жүріп жатыр. Оның ішінде ірі өнеркәсіптер де жұмыс атқарып жатыр. Орта шағын бизнестер де жұмыс жасап жатыр. Былтыр жұмыс өте қарқынды жұмыс атты. Мысалға бюджетке түсімнің өзі 2.4 миллиардты құрады. 2.4 миллиард. Біз нақты көрсеткіш көлемін 103%-ға жеткіздік. Оның ішіндегі жергілікті бюджетке түскені 1.1 миллиард болып отыр. Біздің шығысымыз 4.6 миллиард. Сондықтан біз қаламыз сәлсе дотационный болып тұр. Енді үлкен осындай мекемелер, өнеркәсіп мекемелер жұмыс істейтін болса, ертең біз бюджеттің түсімін, салықтың түсімін өсіреміз деп ойлаймын. Мемлекет деген ол халық деген жақсы бір тәмсілдің бар екенін білесіз. Халықтың амандығы басты назарда ғой. Осы жаңағы Текелі қаласында тағы да бір шыққан үлкен дау бақ арқылы сосын әлеуметтік желілерде шахтада үш азаматтың жаңағы келеңсіз жағдайға ұрынуы, қайтыс болуы. Бұдан өзге бұл шахтың жабылғанын естідік, барлық жаңағы белгілерінің қойылған, бұдан өзге шахтылар бар ма? Жоқ, ол жерде шахтаға түсетін, кіріп шығатын бар, штольнердің бәрі жабылып тұр. Оны осы соңғы 10 жылдың ішінде оның үстіне адамдар түсіп, ішіндегі кейбір ауыр металдарды, қара металдарды шығарып алып, Қытайға сатты ғой бәрін. Оның өз бір қадағалаусыз бір кеткен дүние болды. Сол кезде кіріп кеткен, жабылып тұрған бетон, мына цемент деп тастаған жерлерінің бәрін қазып, ішіне үңгі қазып, ішіне кіріп атқан. Өткендегі және жағдай әрине қиын болды. Үш бала бар кіріп, ішіндегі улы газбен уланып, сол жерде өліп қалды. Одан ол жаққа кіретін ешқандай, ол жерден алатын ештеңе жоқ, барлығы бітті, ол жерден бәрін алып кеткен. Ол жерге барып бірдеңе іздеймін деп адасып барып апатқа ұшырамау керек деп ойлаймын. Осы мүмкіншілікті пайдаланып дұрыс әрине қайтайын. Ол жақтан барып бұл жерден бірдеңе іздеудің қажеті жоқ деп ойлаймын. Себебі ол шахтың жабылғанына қазір 10-15 жыл болды. Ол жақта не істейді, не іздейді? Жабылып тұрғаннан кейін ішінде улы газдардың бәрі жиналады. Ол бір белгілі бір мөлшерде деңгейге келген кезде адам уланады да ол жерде өледі. Енді бізге берілген санаулы уақыт қана, соның ішінде негізгісіне тоқталып жатырмыз аға. Сосын мынау Текелі дегенде елдің ең бірінші есіне түсетіні ол ТМД-дағы ең үлкен көше, ұзын көшенің айтылуы. Сол көшенің жарықтандырылуы қалай қазір жалпы? Вот Қонаев көшесі, шынында да мына Текелі мен Талдықорған арасындағы арақашықтық 33 километр болатын болса, Қонаев көшесі Текелінің қақ ортасында тұрған. Текелден кіреберісінен жаңағы шахтаның штольнеріне дейін 36 километр. Көрдіңіз бе? Сондықтан бұл өте ұзын көшелердің бірі. Жарықтандыру мәселесі өте жақсы. Осыдан 18 жылы біз ол жерде жарықтану көшедегі бағандардың бәрін жөндедік, ауыстырдық. Әрине ол жерде Қонаев көшесіндегі бұрынғы ескірген үйлердің қоршауларын жөндеу, сосын жаяу жүретін тротуарларды жөндеу, арық желілерін жөндеу мәселесі бар. Біз ол кіреберістен ортадағы темір жолына өтпеліне дейінгі жердегі Қонаевтың екі жағының құжаттарын дайындап қойғанбыз. Сол құжат қолымызда сараптамадан өткен. Осы жақындағы бюджетті қайта қарау кезде біз қаражат сұраймыз. Бірте-бірте жайлап Қонаевтың көшесін жөндейміз. Себебі ол біздің мақтанышымыз. Ең ұзын көше деп мақтанамыз. Ол сол көшемен әйгілі болуы болатынына Текелі қаласы. Ол себебі Қонаевтың атындағы көше. Текелінің бойтұмары Қонаев көшесі ғой енді. Әкім келіп отыр дегеннен кейін бізді тамашалап отырған көрермендер, әсіресе осы Текелі қаласының тұрғындары алдағы уақытта қандай жақсылықтар болады екен, қандай жоспар бар екен деп отырған шығар. Алдағы жоспарыңызбен бөлісе отырсаңыз.
жаңа айттым, судың мәселесі өте өзекті мәселе, ол шешіліп отыр. Сосын екінші экологиялық мәселе, Текелі қаласының ортасында екі қойма жатыр, үлкен қалдықтар. Мына Қорғасын мырыш комбинатының 50-60 жыл бойы сол қаланың ортасында төге берген қалдықтары бар. Соның бірінші қалдықты біз үстін рекультивация жасап жауып тастаған. Осы 2008 жылдар, енді осы биыл 20 жыл республикалық бюджеттен, облыстық бюджеттен қаражат бөлінді. Сол екінші деңгейдегі, екінші кезекте тұрған қалдықта қоймасын біз үстін жауып, көгалдандырып, абаттандырамыз. Бұл үлкен мәселе. Сондықтан мұны екі мәселе. Жылда қаншама жылда, 10 шақты жылдар, 20 шақты жылдан бері шешілмей жүрген екі мәселе шешілетін болса, мен Текелі тұрғындары өкіметке де, мемлекетке де алғыс айтатын шығар деп ойлаймын. Себебі бұл қаншама жылдан бері шешілмей жүрген өзекті мәселелердің бірі. Қалған ағымдағы мәселелер олар шешіледі. Үй салу, жол жөндеу, көшедегі бағамдар, жарықтар деген мәселе, мектеп мәселесі. Мен 8 мектеп дедім. 8 мектептің, 6-шы мектептің қайта жөндеу, күрделі жөндеу, ол жерде сейсмикалық қайта өңдеу бізде құжаты болған. Биыл 20 жылға қаражат бөлінді, оны жөндейміз. Сонымен қатар бізде 3-шы мектепте, жалғыз мектепте ішінде бассейн бар, хауыз бар. Сол бассейнге қазір жөндеу керек болады. Биыл қаражат бөлінді, пайызын жасап отырмыз құжатын. Сол жасалғаннан кейін ол жерде жұмыстар ғай жалғастырады. А спорттық алаңдарды жаңа айттым. Сондықтан жұмыс бірте-бірте басталады, бірақ бәрі бірден болады деп айта алмаймын. Әсте-әсте болады дейді ғой. Әрине. Сондықтан жайлап-жайлап жылжимыз. Бірден болмайды. Әрине мен түсінем, бюджеттің тапшылығына байланысты. Облыс өте үлкен, басқа аудандар бар, өзекті мәселелер бар. Балабақша мәселесі, ана үш ауысымдық мектептер бар. Бізде бір қуанататын жағдай, бізде үш ауысымдық мектеп жоқ. Жалпы мектептерге де көңіл бөлу керек, материалдық жабдық жағынан, жөндеу жағынан дейміз. Бұл бағытта жұмыстар атқарамыз. Енді жаңағы мынау жаңа қалдықтардың жабылуын айтып жатырсыз. Негізгі мынау қаланың ішіндегі тазалық мәселесі. Қателеспесем, 5 миллионға жаңағы екі контейнер алынған жөнінде айтылған еді сіздердің. Мынау неге қоқысқа, аула қоқыстарына байланысты. Ол дұрыс ақпарат емес. Біз 12 мынау қоқыс жинайтын алаңдарды жөндедік былтыр жылдың соңында. 33 евро контейнер алдық, екі тракторы сатып алдық, бір мусор таситын үлкен КамАЗ-дың базасында орналасқан мусор қоқыс шығаратын үлкен машина алдық. Сонымен қысты кезінде құм шашатын үлкен КамАЗ машинасын алдық. Сондықтан мұны көрдіңіз, 33 контейнер. Бұл бағытта тағы да жұмыс жалғастырамыз. Биылда қоқыс жинайтын алаңдарды қайта жаңғыртып жөндеп, жаңа контейнерге ауыстырамыз. Тазалық өте жүз дұрыс айтып көтердіңіз. Мен осы алдыншы ақпанда халық алдында есеп берген кезде, содан кейін мына 20 жылға мен өзімнің алдында, өзімнің көмекшілерім көрем кетеші, жалпы халыққа осында үндеу тастадым. 10 қадам. Соның 10 қадамның біреуі бірінші Текелі қауіпсіз қала. Қауіпсіз қала жасау өзіміз қолымызда. Әрине. Тәрбиеге, тәрбиеден берейік, еңбектеген балада дұрыстап тәрбиелейік. Болмайтын жерде құқық бұзушылық жасап, әкімшілік бұзушылық жасап, оның бәрін доғаруымыз керек. Соның бағытты жаңағы мынау көшедегі бағамдарды, анау бейне бақылауларды қорып жатырмыз. 5-ші мектеп біз 19 камера қойдық. Мынау Алматы қаласында, Астанадағы тұрған серіктер сияқты ғой. Серіктердің 19 камерасын қойып қойдық. Басқа мектептерге сол қоямыз. Жалпы көшелерге, алаңдарға қоюға, сосын құқық органдары халықтың құқықтық сауаттылығын арттыруға жұмыс атқарамыз. Ардагерлер кеңесі, әртүрлі қоғамдық ұйымдар жастарды тәрбиелейміз. Сөйтіп қоғамды өзгертуіміз керек. Бетін былай бұрып қауіпсіз қала жасауымыз керек. Ол өзіміз қолымызда. Сосын екінші Текелі танымал қала. Текелі қалай танымал болады? Танымал болу үшін ол жерде әйгілі адамдар, спортсмендер, жазушылар, ақындар, сондықтан Текелінің әйгілі жерлері бол. Жаңа өзіңіз айттыңыз, Қонаев көшесі. Қонаев көшесін жарқыратып, абаттандырып, жақсы қоятын болсақ, әрине осы ең ұзын көше Текелі көшесіндегі, Текелі қаласындағы Қонаев көшесі деп келеді. Одан кейін Будда тасы бар, Бұрхан бұлақ. Мынау Орталық Азияда ең биік сарқырамы Бұрхан бұлақ бар. Оны жасауымыз керек, соның арқылы танымал қала. Сосын үшінші Текелі инвестиция қолайлы қала деп. Инвестиция тарту үшін біз барлық жағдай жасауымыз керек. Ашықтық, адалдық болу керек. Текелі
қала деп, онда айтып отырым, сонда ғана инвестиция керек. Біз жердер, телімдерін, қай жерге қандай өнеркәсіптік нелерді салуға мүмкін, сонда айтып жатырмыз. Сосын текелі туристік қала. Туризм тамынтуға бар мүмкіншілік бар, потенциал бар. Әрине. Соны жұмыс жасаймыз. Аға, бір минут сөзіңізді бөле тұрайын. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, содан кейін оң қадамдарымен қарай жалғастырамыз. Үлгереміз ба? Үлгереміз ба? Кеш жарық көрермен, сіз байланыстасыз. Көрермен, біз сізді тыңдап отырмыз, сұрағыңыз болса қоя беріңіз. Үзіліп кетті ғой, мен жалғастыра берейін. Өкінішке орай туристік қала. И вот мы бесінші текелі таза және жасыл қала деді. Таза. Егер өзіміз тұрватқан ауламызды, үйімізді, көшемізді, жүрген жерімізді тазастайтын болсақ, таза қала жасауға болады ғой. Текеліде жағы мына қазір соңғы кезде демографиялық мына көшқон өсімі бар. Ол көшқон саллесі 226, 33400 адам тұрып жатыр. Егер 33400 адам қоқысты қай жерге бірсе тастай беретін болса, қоқысқа көміліп қалмаймыз ба? Егер әр адам өзінің қоқысын арнайы жерге алып барып тастаса, кез келген жерге таксистерде, жүргізушілерде темекісін, бөтелкісін лақтырып кете бермейтін болса, таза қала жасау болады. А жасыл қала қалай жасаймыз? Егер әр тұрғын, 33400 тұрғын жылда бір ағаш отырғызатын болса, тал отырғызса, орман болып кетпей ме? Әрине. Мына табиғаты тамаша, жерге ағаш тыға салса, қандай көгалдырып, көкпен болып, бәйтерек болып өседі. Сондықтан жасыл қала болып жасауға да мүмкіншілік бар. Алтыншы, текелі қайырымды қала. Қайырымды қала да жасау болады. Егер әркім адам өзіне бір басында бар қиыншылық жағдай туып қалатын болса, біреу кенеттен ауырып қалады, бөлмесе керектен бір инвалид болып қалады, сондықтан мүгедек болып қалады, болмаса кережет қаражат керек болады. Соған бәріміз қала болып көмектесейік. Мекемелер болып, соған мен тартып атырмын. Текелі қайырымды қала, текелі милосердный қала деп. Сонда сосын жетінші текелі спорттық қала. Мен жаңа айттым, спортпен айналысуға, таза ауада. Қазіргі жастарды да мынау еріктілерді тартып атырып, жастармен бірге күніге таңертең шығып спортпен. Мен өзім текеліде жайып жүрген жақсы көремін. Таза ауада жүріп жүрген. Халық та солай. Егер өзінің денсаулығына қарайтын болса, спортпен айналысып, текелі спорттық қала. Жаңағы олимпиадалық резервтегі мектеп дайындайтын спортсмендердің мектебі бар. Ол жерде қаншама олимпиадалық чемпиондар бізге шықты. Соны насихаттайық, соны үгіттейік. Жастарды сол спорттық мектепте, жаңағы спорттық алаңдарды жөндеп, сол жерде спортпен айналысып, дағы спорттық қала болады. Сегізінші текелі жастар қаласы. Қазіргі таңда 7000 жастарымыз бар. 7000 жастар. Оны біз егер жастарды тартатын болсақ, мынау орталық Азия университеті қосылатын болса, 2500 студент. Жастар келеді ол. Әрине. Сонда жастарды, сонда біз бүгінгі таңда біз 10-30%-ға жеткізетін болсақ, біздің мақсатымыз 50%-ға жастарды жеткізу. Ол үшін қалай жеткіземіз? Ол үшін бағанағы үйлерді салып беруіміз керек. Үйді салатын болсақ, жастар келеді ол. Үй болғаннан кейін жұмыс орны ашылғаннан кейін жастар келеді. Сонда ғана жастар қаласын жасау. Жастар қаласы деген сөз ол жерде үлкен бір серпініс болады, даму болады. Жастар деген жерге жастардың жүрген жері даму, ол көркем, әдемілік емес пе? Сонда жастар тартқым келеді. Тоғызыншы мынау міндет текелі Абайды таныған қала деп. Абайдың 175 жылдығы. Хакім Абайдың. Сол Абайдың танитын мен еңбектеген кішкентай баладан мынау үлкен еңкейген қарияларға дейін бәрі Абайды оқыса екен, Абайды өзінің ой елегіне түсе екен, Абайдың жасы қалдырып кеткен үлкен мұрасын Абайдың әлемімен өмір сүретін болса, біз адаспайтын едік. Біз жаңағы қылмыста болмайтын едік. Басқа бір әртүрлі жағдайлар болмайтын. Сонда ғана даму болады. Сондықтан биылғы жылды пайдаланып, Абайдың жылында біз текелін Абайдың таныған жыл деп. Сосын оныншы, мына текелі арақ шарапсыз қала. Арақ шарапсыз қала қалғым келеді. Мен мына студияға келетін кезде мына әдейі алып келдім. Мына бутылканы қараңыз. Мынау не деген бутылка? Мына шөлмектің ішінде мынау запечатанный. Осыны мен бүгін бір адамды жіберіп қаланың дүкенінен сатып алдым. Мынау 700 теңге тұрады 1 литр арақ. Мұның ішінде қандай арақ? Мынау ескі несі жоқ, маркасы жоқ. Мынау налақ салық төленбейді. Сондықтан мен осы эфирді пайдаланып, менің өзімнің полиция бөлімінің басшысына, сосын мемлекеттік кірістер бөлімінің басшысына айтайын деп отырмын. Текелідегі барлық дүкендерді, кафелерді тексеріңіздер сертификаттарды. Мынаның бәрін мына прилавкадан соңында сатып отыр. Бұны алып атқан адамдар қаншама біз ұлттық қауіпсіздікке бір өзі бір несі зиян тигізіп отырмыз. Себебі бұны ішкен адамдар ауырады. Бұның ішінде ешқандай несі жоқ, сертификаты жоқ. Мұны қараңыз, өздеріңіз артында мұны ашылды. Бұның бәрін біреулер айтады, Өскеменнен келген арақ бар дейді.
Анау 5 литрлік немен алып келетті. Барлық магазиндерді сатады дейді, маған ақпарат. Менде ақпарат беретін адамдар бар. Мен бір дүкенге жіберіп сатып алдым. Мен осы эфирден кейін сол дүкенге барам. Барамды сұраймын. Шындықты айтыңдар, мына сендер сатыңдар ғой. Неге сатасыңдар? Мына ешқандай жерде неде жоқ. Мынадан салық түсіп отқан жоқ. Сондықтан мынаның соңында қанша адам тұрған. А бірақ онсын ішіп, осы қанша адам өліп отыр, қанша адам ауырып жатыр, қанша адам қылмысқа барып жатыр, бір-бірін соттап жатыр, бір-бірін пышақтап жатыр. Мұны арақ ішіп алып, біздегі қылмыстың деңгейі өсіп жатыр. Сондықтан осыны тоқтатуымыз керек, тосқауыл қоюымыз керек. Аға, енді осы жерде адамның ісі істі бітіргеннен емес, бастағаннан басталады дейді. Бұны бізді, сізбен бізді тамашалап отырған көрермендер текелдегі сыра зауытын қайтеміз деп отырған шығар. Ол қалай болады? Сыра зауыты... Егер арақсыз қала деп айтатын болсақ. Сыра зауыты, үлкен зауыт, ол жерде мына суфле зауыты ғой, солодойный завод. Солодойный завод аштық шығарып отыр. Ол жерде ол тек қана аштықыны шығарады. Аштықыны бүкіл Қазақстандағы сыра зауыттарына береді. Аштық ретінде ол зауыттар, а сырадағы кішкентай ғана бір шағын ғана цех бар, сыра шығарып отырған. Ол көп пайда тауып отқан жоқ. Онда жаба салуға болады. Себебі сыра ішіп, ол сырадан қаншама адамдар қиындалып жатыр. Маған өткенде бір әйел келді жылап еңіреп. Әкім мырза, шара қолданыңызшы, менің жолдасым, күйеуім не жұмыс істемейді. Күнде осы арақты барып, Өскеменнің арақтын сатылады екен білесіз ба дейді. Мынау прилавканың астынан шығарып сатады. Ол еш жерде, ол жерде не тіркеуде жоқ. Мынаның салығында төлеп отқан жоқ. Менің күйеуім жұмыс істемесе де, мынаған қол жетімді. Себебі мынаның 700 теңгеге сатып алады. Мынаның 05-нің 350 теңгеге сатып алады да, іші болады да, күніге мас болып жатады. Шара қолданыңыз деді. Енді көр, біреудің семьясы ажырасады осы арақтың кесірінен. Біреу қылмысқа барады, біреу ауырады. Ауырған адамды мемлекет қаражат шығарып, оны тағы да емдейді. Жақында ғана мен бір танысым арқылы білем, арақты ішіп, емханаға түсті. Емханада оны 12 күн емдеді. Мемлекет қаражат жұмсап отыр ма? А неге оны қарап жұмсау керек? Сондықтан біз оны сонау түбірінен жоюымыз керек. Сонда құзырлы органдар айналысу керек. Мен мына эфирді пайдаланып, өзімнің бөлім басшыларына тапсырма беремін. Ертеңнен бастап, декереде мен өткенде 6-шы ақпанда айттым. Мына 10-шы менің ұсынысым, декере арақсыз қала деп. Жасайық. Енді онда болмайды екен, жоқ, ана жағы сыра шығаратын завод тоқтап қалады деп, онда отырайық. Ол заводтың орнына басқа завод салайық. Мынау Қорғасын мырыш зауытының орнына қазір шойын шығаратын зауыт жасалып жатыр ғой. Себебі ана шахтаның бәрі жабылды. Енді бір дүниеде тоқтап тұрған жоқ. Ал бұл арақты біздің ата бабамыз ішкен жоқ. Ішпек түгілі ішкеген де жоқ. Ите де ішпейтін. Қазір өкінішке орай біздің бауырларымыз осыған үйір болып алған. Сондықтан біз әлеп жәлеп осыны өзгертуіміз керек. Менталитетті өзгертуіміз керек. Мен әдейі алып келдім мынаны бүгін сатып алып. Маған себебі күні кез мынайды. Мен мынау әлеуметтік желілерді көп пайдаланамын. Сол арқылы маған анау Facebook арқылы, Instagram арқылы көп адамдар жазады, әсіресе әйелдер. Себебі олар өте көп залал шегіп отыр осыдан. Себебі өздерінің жолдастары осының соңына түсіп алған. Сізбен біз бүгін текелінің хал жағдайын, ахуалын, бүгінгі тыныс тіршілігін айтайық деп бас қосқанбыз. Мынау халыққа өзіңіздің жаңағы қала тұрғындарына жолдаған, үн қатқан он қадамыңызбен тек қана осының бәрінің елдің игілігіне шешілсін деген ниетпен бүгінгі хабармен мен қоштасайын. Үлкен рахмет аға келгеніңізге. Қадірлі көрермен, келесі дүйсенбіге дейін аман сау болыңыздар.